армысыз көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз желдегі өмір деп аталады. Айтар ой пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, Алталдықорған қаласының коды 87282. Ал мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Журналист Қажет Андаш және де тарихшы Медет Наурызбаев. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа айтқандай, бүгінгі біздің хабарымыз желдегі өмір деп аталады. Енді бәріміз білеміз ғой, қазір өмірімізді интернетсіз, мынандай смартфонсыз елестету мүмкін емес, иә? Жалпы, интернет, жалпы смартфон, интернет деген бізге не үшін керек? Алыстағы ағайын мен, иә, хат-хабар алысып тұратын, және де қажет ақпараттармен жаңағы сусындайтын ең бастысы бос уақытымызды тиімді өткізу үшін, иә? Жалпы ең алдымен анықтап алайықшы, әлеуметтік желі деген не, иә? Осыны анықтап алсақ, әлеуметтік желі миллиардтаған адамдардың күнделікті жаңалықтармен бөлісіп, хат-хабар алысып отыратын сайттар бірлестігі. Енді Медет Мырза, айтыңызшы, жалпы жұрт неге әлеуметтік желіде отырады? Енді сәлеметсіздер ме, біріншіден? Енді әлеуметтік желі бұл жалпы қол жетімді халыққа, және де бұл жерде жылдам хабар алмасу үшін, шынайы хабарды жылдам жеткізу үшін, өз ой пікірлерін саспай жеткізу үшін керек қазіргі заманның талабы болып тұр әлеуметтік желі. Енді әлеуметтік желі, егер де басқа нелерді алатын болсақ, жаңағы осындай, ол мысалы халықтың қол жетімді өзінің ойын жеткізетін, тез жылдам жеткізетін, ешқандай кедергісіз, ешқандай табалдырықсыз жеткізетін негізгі қоғамдық институт ол әлеуметтік желі болып табылады. Оның әрине жаман жақтары да бар, бірақ біз көбінесе оның пайдалы жақтарын айтайық. Пайдалы жақтарына келетін болсақ, мысалы өз басым сонау 2010 жылдан бастап Facebook әлеуметтік желісінде 10 жылдай болды. Сол жерде мысалы өзіме керекті мәліметтерді өзімен ойлас, пікірлес, мысалы мен ұстаздар ортасында өзім сияқты өзіммен ойлас ұстаздармен пікірлесіп отырамын. Мысалы Айман Сағидолла, мысалы Мейіржан Темірбек, осындай ұстаздармен үнемі. Сіз тек қана Facebook әлеуметтік желісіне тіркелгенсіз, тағы қандай әлеуметтік желіде барсыз? Мен тек қана Facebook әлеуметтік желісінде тіркелгенде, негізгі менің ол осы әлеуметтік желілердің өзінің жас шамасына қарай өздері таңдайды. Мысалы менің жасымдағы осындай мен сияқты қызмет істейтін осындай тарихшылар болса, олар міндетті түрде Facebook-қа тіркеледі. Facebook-та отырады. Негізі ВКонтакте-де де бармын, бірақ көп отырмаймын. Твиттерде мен мысалы онда да қосылғанмын, бірақ кейде көрем, кейде көрмеймін. Ал негізгі менің әлеуметтік желі күнделікті жұмыста қолданатын ол әрине WhatsApp мессенджері. Одан басқа жаңағы бізде Zoom-ымыз бар, көптеген онлайн мектеп, BlimLand, осындай әлеуметтік желілері бар. Бірақ соның ішіндегі енді жұмысқа ең ыңғайлысы ол әрине жылдам хабар, ол WhatsApp. Және көп ешқандай жаңа тариф интернет ұстамайды, осы WhatsApp болып табылады. Жалпы сіздің ойыңыз қандай? Бізге әлеуметтік желілер керек пе жалпы? Менің ойым енді бұл әлеуметтік желі әрине онсыз біз өмір сүре алмаймыз. Бұл қазіргі прогресс. Айтып алыңыз. Бұл әрине прогресс. Біз енді артқа қарай регресске өтпейміз. Әрбір прогрестің әрине жаман жақтары болады, бірақ ол жаман жақтар уақыт өте келе жақсылығымен ұмытылып кетеді. Сондықтан да біз әлеуметтік желі өмірімізге денденіп кетті. Қазіргі мына кезеңде, мысалы осындай жылда бір болатын пандемия кезінде, осы қалай болса да біз әлеуметтік желіні пайдалануды, ана адам айтады ғой, бір затты үйрену үшін әрине қателік керек. Сонда қателік арқылы, және осы мысалы қазір әлеуметтік желінің жылдамдығы нашар деп жатырмыз, оны біз егер де осындай үлкен бір сынақ болмаса, қай жерде қандай проблемаларды аса мән бермей, білмеуіміз де мүмкін еді. Қазір біз ол проблемалардың бәрін біліп отырмыз. Өкімет сонымен бір күн емес, тіпті бір секундта да біліп алуымызға болады, иә? Әлеуметтік желімен жалпы. Дұрыс айтасыз, енді жалпы Қажет аға айтыңызшы, жалпы біз әлеуметтік желісіз өмір сүре алмаймыз дейді Медет Мырза. Сіз қалай ойлайсыз? Сіздің мына пікіріңізді мен келіспеймін. Біз әлеуметтік желісіз өмір сүре алмаймыз деу қате. Мысалы біз әлеуметтік желісіз өмір сүріп келдік. Қазіргі шейін адамзат тарихын 4000 жыл десек, біз 4000 жылдық тарихымыз әлеуметтік желісіз өмір сүрдік. Әлеуметтік желісіз жоқ кезде осы Қазақ даласында біздің анау Сақпен Үсен, онымен түрік
Анау кезінде Шыңғыс хандар, Алтын Орда қазаққандық дәуірінде Қасым хан, Хақназар хандар аттың үстінде жүріп, Қабанбай, Абылай бастаған, Бөгенбай бастаған ұлы көштер осы қазақтың даласын сақтаған, солар әлеуметтік желісі сақтаған. Біздің тарихымыздың бәрі. Ал біздің өзіміз жөнінде алып айталық. Біз әлеуметтік желіге енді біз еліміз денді енгенде бір асып кетсе бір 10 жыл болды. Көп болса енді. Мысалы сіз айтыңыз 2010 жылы WhatsApp дедіңіз. Енді әлеуметтік желі, мысалы әлеуметтік желінің әзі бірнеше түрі бар. Мысалы жаңа сіз атап кеткен Facebook әлеуметтік желісі. Осы әртүрлі желілерде әртүрлі адамдар отырады. Мысалы Facebook-та негізінен бұл журналистер қауымы отырады. Осы ақпарат саласында. Ақындар, иә? Журналистер, ақындар, енді шығармашыл адамдар көп отырады. Ал енді ВКонтакте-де көбінше балалар отырады, жасөспірімдер. Бұл жерде енді анықтап алайықшы, ВКонтакте дегеніміз жаңағы көбінесе ән тыңдау, иә, біреудің жаңағы суреттерін көру деген сияқты. Ал енді Facebook-ын бұл негізінен енді өсегенің ортасына айланған негізгі әлеуметтік желінің бірі болды енді. Ал одан кейін енді Twitter деңіз, бұл Twitter негізі саяси қайраткерлер отырады, саяси қоғам қайраткерлер. Ал менің бір таңғалатын жерім, мен осы дүниеде көптеген ғалымдармен араласып көрдім, солардың бірде бір әлеуметтік желіде отырмайды. Тіркелмеген. Тіркелмеген. Нобель әдебиет сыйлығын алған Жапонияның бір медицина ғалымы бар, әлеуметтік желімен телефон ұстамайтын адам. Мысалға, енді оны енді мен әлеуметтік желіні жамандап отырмын жоқ, мен жақсылап айтармын енді. Мысалға жаңа айтқанымыз бұл әлеуметтік желісіз біз өмір сүре алмаймыз деген нәрсе дүние ол бос сөз. Ал енді мысалы біздің балалық дәуіріміз айталық. Біздің балалық дәуіріміз әлеуметтік желі тұрмақ, теледидардың өзін көрудің өзі қиын болған. Плас көз ұстап алып шұқылап телевизор көргенбіз. Бірақ біз сол кезде де өмір сүрдік. Сол кезде де біздің сол дәуірдің адамдарында ғалымдар шықты, елбасылар да шықты. Мысалы біз бала күнімізде біз мұғалімдерден көп таяқ жейтінбіз. Мысалы мен өзім директордың алдында көп барған адаммын. Неге дегенде сабақ үстінде үстелдің астында кітапты жасырып қойып оқығандығым үшін. Талай мұғалімдерім сөйлеп барған директорға, мына бізге тәртіпке бағынған сабақ оқымайды, кітап оқиды деп. Ал қазіргі күнде біз балаларды кітап оқыта алмай жатырмыз. Бұл не себеп? Бұл әлеуметтік желінің себебі ғой. Екінші бір дүние не деген кезде бұл әлеуметтік желі қазіргі күнде мысалы бұл әлеуметтік желі біз өмірімізге енді ма? Біз өмірге енгеннен кейін бұның заңдық тұрғыдан біз белгілі бір дүниеде оны парықтап ұстауымыз керек еді. Мысалы осы әлеуметтік желінің енді мысалы ғылым техниканың осы сенің сотканың басқаның бүткіл техникасы тапқырлаған Жапония дейтін болсақ, Жапонияның өзінде оқушыларға сотка ұстатпайды мысалға. Мектепте сотка ұстатпайды. Үйінде мүмкін ұстайтын шығар Жапонияның өзі. Ал біз өзіміз Жапониямен техника жағынан салыстырып көрейік. Мүмкін жеріміз кең шығар олардан. Мәдениетіміз ұзақ шығар. Біздің керемет дәстүріміз, қасиетіміз бар шығар. Біз бірақ оны ғылым техника жағынан біз Жапониямен теңесеміз деп айта алмаймыз. Қайта біз содан аламыз. Ал осы әлеуметтік желіні тапқырлап отырған сол Жапонияның өзінде қалай болып отыр? Өзі балаларына осыны парқты ұстатып отыр. Мысалы менің де араласып жүрген жапондық достарым бар. Мысалы ғылым саласында жүрген адамдар. Олар тек қана Facebook әлемінің желісінде болады, бірақ басқа топтарда қатыспайды көп дүниелерге. Тіпті араласпайды да. Не дегенде олар осы дүниенің өздерінің өміріне келтіретін залалын жеткізіп отыр. Мысалы жаңа сіз айтасыз әлеуметтік желіде біз дереу хабар аламыз деп. Рас, біз дереу хабар аламыз. Біз қазір әлеуметтік желідегі көптеген жалған ақпараттарға сенетін болдық. Мысалы қылмыстың көбеюі неден туындап отыр? Балалардың теріс жолға түсуі неден туындап отыр? Тағы сол айта берсек бола береді. Қажет аға, сөзіңіз аузыңызда өте дұрыс айтып отырсыз. Біз қазір осы әңгімеге ораламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен тыңдап отырмыз сізді. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Енді кеш жарық, қажет ағадың. Мен сөйлеп отырмын, естіп отырсыздар ма? Тыңдап отырмыз, сөйлей беріңіз. Қажет ағаның, саламатсыз ба? Қажет ағаның жаңағы сөйлеп отырған да, интернетті өмір сүруге болады дегеніне келіспеймін. Не себепті? Біз өмір ағымымен жүруіміз керек қазір. Ол бұрынғы заманның есіме салыстырмасы қазіргі уақыт. Сіздің жасыңыз неседе? Менің жасым 52-де. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Алматыда. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Енді интернетсіз қазіргі заманда ешқандай мемлекет өсуі мүмкін емес. Біз өмірдің ағымына қарай жүруіміз керек, басқа мемлекеттен үлгі алуымыз керек. Дұрыс. Ал бұл қажет ағамыз айтып отырғаны, біз өмір сүре аламыз. Өмір сүре аламыз, бірақ біз қалып қоямыз артта. Көрермен, рахмет. Пікіріңізге рахмет, көп-көп. Жауап берейін бе? Жауап дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде интернетсіз өмір сүре аламыз, біз тарихымыз интернетсіз өмір сүріп тарихта дүниелер жасадық қой. Бұдан келгенде біз мен интернетсіз өмір сүреміз деген дүниені айтып отырған жоқпын. Бұл жерде біз интернет пайдаланудың өзіміздің заңдық тұрғысын
нормативтік тұрғысын, соны қалыптастырудың жолдан үйренуіміз керек. Мысалға, қазір күнде біз айттық, ВКонтакты балалар, жастар көп отырады дейміз. Бірақ та сол контактыны кімдер пайдаланып отыр мысалға? Ал әлеуметтік желілерде, расында бізде әлеуметтік желілерде көптеген дүниелер бар. Мысалы, көптеген ақпараттар, мен журналист ретінде айтайын, көптеген ресімделмеген ақпараттар біз әлеуметтік желіде тарап отырады. Біз осының ішінде, біз саналық тұрғыда солардың өзімізге жақсы жағын қабылдауымыз керек. Жақсы жағын өзіміздің өмірімізге пайдалануымыз керек. Мәселен, мен де өзім де интернетсіз өмір сүре алмайтын, мен жалғасты білемін, бірақ та сол интернеттің ішіндегі өзімізге керекті дүниелерді өмірімізге пайдаланып, қоғамымызға пайдаланып, өркениетімізге пайдаланып, ары қарай жастарды сол бағытта тәрбиелеуге пайдалануымыз керек. Мысалы, интернетсіз дүние болмайды енді. Ол жаңа айтқан нәрсе, мысалы, әзір алып өтетін болсақ, біздің қоғамымыздағы, біздің бүткіл менталитетіміздің, ұлттық болмысымыздың, тағы басқа үлкенді сыйлау, кішіні сыйлау, ұлттық қасиеттеріміздің, көп қасиеттеріміздің айырылып жатқан себебіміздің көбі осы интернеттегі керенау дүниелердің себебінен. Біз керенауын емес, біз жаңа дамыған елдердің, өркениетті елдердің өздері осы интернетті жасап отырған елдер пайдаланып отырған сол қоғамның дамуына, адамзаттың ортасында ынтымақ пен берекені сақтауға, оның адамгершілік қасиетін ары қарай ілгерілетін біз жақсы жағын өзімізге қабылдауымыз керек. Ал енді оның жаман жағын реттеп отыруымыз керек. Сол реттелетін дүние керек деген сөз. Қараңызшы, сонда қазір біз интернетті дұрыс пайдалана алмай жүрміз ғой, иә? Дәл қазір бір сюжет көріп алайық, редакторларымыз дайындаған. Экранға назар аударсаңыздар. Бүгінгі заман адамының өмірін әлеметтік желісіз елестету әсте мүмкін емес. Себебі, ғаламтор тек ақпарат пен түрлі мәліметтердің қайнар көзі ғана емес, әлемнің түкпір-түкпіріндегі адамдардың байланыс құралы. Желінің тиімді жағы оған уақыт та қашықтық та еш кедергі емес. Жұмыс, бизнес, қажетті ақпарат, хобби тіпті желіден өмірлік серігін тапқандар да аз емес. Отандық сарапшылардың мәліметіне сүйенсек, ақыштың әрбір 8-ші жұбы әлеуметтік желілер арқылы танысқан. Бұл әлеуметтік желілердің бүгінде алып күшке айналып бара жатқанын білдірмей ме? Керек адамға шығып қазір заманда. Үйде отырып ыңғайлы бәріне. Ау? Неше уақытта жүгіресіз әлеуметтік желіге? Так, күнде енді бір 5-6 сағат кетеді ғой. Қолымыз қалт етіп қалғанда мысалы. Керек, жеңілдік тудырады ғой. Жұмыста болсын. Мысалы, жұмыста көп жеңілдік тудырады. Жетік білсең, жақсы. Инстаграм, WhatsApp уақытымен ғой. 2 сағат, 3 сағат болады. Иә. Иә. Керек қой. Қанша уақытыңызды бөлесіз күнде? Күнде. Жұмысты санамағанда. Көп кетпейді бізде, жұмыс болады, сонымен көп уақыт кетпейді. 3 сағат шығар. Әлеуметтік желі сіздерге керек пе? Оқу жұмысты санамағанда. Керек. Күнде неше уақыт бөлесіз? Күндігі 2 сағат. Желі заман талабы. Ғаламтор пайдаланушыларының басым бөлігі 24 сағаттың кем дегенде 2-3 сағатын қалтафон қызықтаумен өткізеді. Сүйікті әртістің, танымал блогердің белсенді оқырмандары 2-3 сағатпен шектелмейтінде болар. Осы орайда әлеуметтік желінің артықшылығын айта кетсек, біріншіден тасадағы таланттарды танытты. Желі арқылы жұлдызы жанған азаматтар қаншама. Екіншіден, күрмеуі ғиын мәселелерді тиісті жерге жеткізуге мүмкіндік береді. Үйрен де, жирен демей ме? Әлеуметтік желіні сауатты жүргізіп, орынды қолданғанға не жетсін? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз желідегі өмір деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Телефон нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді айтыңыздар, жалпы сюжет көрдік, иә? Әлеуметтік желінің біраз пайдасын да естіп жатырмыз, иә? Медет мырза, жалпы тағы да қандай пайдалы жақтары бар, соны айтып өтсеңіз. Енді әлеуметтік желі бұл жаңағы халықтың басым көпшілігі бұның зиянын да біледі әрине, бірақ пайдасы басым екенін біліп отыр. Біздің мысалы мемлекетіміздің дамуына ең бірінші септігін тигізетін осы әлеуметтік желі. Жалпы әлеумет деген сөзден шығып отыр. Әлеуметтік желі деп халыққа тікелей сөз бастайтын. Мысалы біз қазір қоғамды зігілендіру, демократияландыру жолына бет бұрдық. Онсыз қоғам, егер де біз ондай дүние жасамасақ, қоғам алдыға жылжымайды. Сондықтан да қоғамды демократияландырудың негізгі жолы осы әлеуметтік желі. Халықпен тікелей байланыс орнату. Бұл жерде мәселе жаңағы хабардың шынайы болуы емес, мәселе жаңағы халықты тыңдауда болып отыр. Мысалы өзіміздің біздің президентіміз жаңа тыңдайтын үкімет құрамыз деп отыр ғой.
Ал енді тыңдайтын өкімет құру үшін ең бірінші мемлекетке керек дүние ол әрине әлеуметтік желі. Содан кейін әлеуметтік желінің пайдасы ұшан теңіз. Өкіметтің миллиардтаған қаржысын үнемдеп, оны бір санаулыған ақшамен жасауға болатын дүниелер бар. Мысалы, жаңағы мына социология деген ғылым бар білесіздер. Халықтың мына бір белгілі топтарында, мысалы, біз қазір капиталистік қоғамға өткенімізге 30 жыл болды. Халықтың неше бір топтарында не бір проблемалар туындап жатыр. Енді осы проблемалардың алдын алу үшін мемлекет әлеуметтік желіде отыру керек деп ойлаймын. Мысалы, халық негізгі проблемасын қандай әлеуметтік желіде айтады? Мысалы, Facebook-та айтады, WhatsApp-та айтады. Мысалы, Instagram ол тек қана жастардың болса, сол әлеуметтік желіні қарап отыратын мемлекет қай жерде қандай проблема бар, соны іліп алып кетіп, сол болған ошақты тездетіп, жаңа социология ғылымында бар ғой, сонда ошақты тездетіп шешу жолдарын қарастыру керек. Ол үшін мемлекеттің бүткіл басшылары әлеуметтік желіде белсенді болу керек. Ал белсенді болмаса, онда проблеманы жаңағыдай тікелей жолмен шешу халыққа қиын. Жаңағы мемлекеттік институттарға халықтың ол жерге табалдырығын тоздырып барудың өзі оңай емес қой. А бұл жаңағы жылдам, өте жаңағы арзан, мемлекетке керек деген үлкен құрал болып табылады. Ал енді әлеуметтік желіні мен өзім, мысалы, өзім тарихшы болғандықтан өзімнің пікірімді талай рет төңкеріп өзгерткен, мысалы, Facebook-та. Мен көптеген адамдармен пікірлесем, өзім сияқты тарихшылармен, ғалымдармен, журналистермен. Қажет ағамыз дұрыс айтып отыр. Жаңағы журналистер, ой қозғайтын адамдар осы әлеуметтік желіде отырады. Өзім үнемі әлеуметтік желілерде пост жариялаймын. Әсіресе философиялық ойларды көп жазамын. Енді осы жерде менің өмірімді өзгерткен талай дүниелер бар. Бұрынғы пікіріме басқа пікір қосылып, мысалы, бірнеше жылдан кейін мен, мысалы, тарих кітабында жазылған пікірлерге келіспейтін дүниелер, жан-жағынан қараған кезде келіспейтін дүниелер өте көп. Бірақ біз енді оны үкіметтің саясатымен айтамыз, бірақ соның өзінде де әлеуметтік желіде не бір пікірлер бар. Әрине, әлеуметтік желілердің өтірік жерлері, жаңағы пиар қуалайтын, жаңағы фейктары, ондайлар өте көп. Жақсы, Медет Мырза, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен Медет Мырзаға сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Медет Мырза, сіз өзіңіз осы әлеуметтік желіні белсенді қолдана дегенсіз. Сізге сұрақ, өзіңіз қанша уақытыңызды бөлесіз және әлеуметтік желіден тек пайдалы түсім аламын деп ойлайсыз ба? Көрермен, рахмет сұрағыңызға. Рахмет, дұрыс сұрақ қойдыңыз. Бұл өте үлкен маңызды осы әлеуметтік желінің жақсылармен бірге. Әрбір таяқтың екі ұшы бар, жақсы мен жамандық бірге жүреді. Біздің негізгі проблемамыз біздің әлеуметтік желіде ол әлеуметтік желіні қолдану мәдениетін ұмытып кетуімізде. Әлеуметтік желіні қолдану мәдениеті жаңа күніне бір 2 сағат қолдану. Мен енді өзім сол әлеуметтік желіде кейде 4 сағатқа шейін өзім былай 4 сағат болғанда қазір онлайн сабақ өтіп жатырмыз. Әлеуметтік желімен жоқ дегенде 6-7-8 сағат отырамыз. Күні бойы дейсіз ғой сонда. WhatsApp-пен, Zoom-мен, ал соның арасында жаңа Facebook-ты ақтарып үлгеремін. Кімдер не жазды екен? Ана ғалымдардың пікірлерін қараймын. Кейде келіспейтіндер пікірлер болады. Көрдіңіз ба? Сіз өзіңізді ойламайсыз ба? Әлеуметтік желіге байланып қалдым деп. Ол әрине әлеуметтік желіге мен өзімді байланып қалдым деп ойлаймын. Кейде бірақ осы қол үзіп кетем. Мысалы, үйдің шаруасымен кеткен кезде әлеуметтік желіні тастап кетем телефонды да. Ал телефонды тастап кетсем, бірден мен жоқ болған сияқты сезімде боламын да. Содан кейін барып өмірден қалып қалған сияқты. Бұл енді байланыс қой әлеуметтік. Қажет аға, сіз келісесіз бе? Жоқ, бұл жерде мекесін айтып отырғаныз судың бетінде қалып қалған май сияқтыған әңгіме. Мысалы, біз мына қоғамда біз қазір тек қана мынау дүниедегі жақсы нәрсені айтуға жанымыз құмармыз. Өзіміз туралы жақсы нәрсені айтуға да жанымыз құмармыз. Және жаман егерде осы өмірге ертең бір сүгіні біздің алдымызға қатер болып демесе кемшілік көп келетін дүниелер туралы айтыла бастасаң, онда біз бәріміз оны қабылдамаймыз. Бірақ ол ақыны келеді. Меке, сіз айтасыз расында үкіметтің адамдарының бәрі әлеуметтік желіде отыру керек деп. Мен жаңа да айттым, расында әлеуметтік жерде екі түрлі көзқарас бар. Біреу расталған ақпарат, біреу расталмаған ақпарат. Сонда ол бәрі әлеуметтік желідегі расталған, расталмаған ақпараттың бәрін көріп отырған оларда уақытта жоқ қой. Сонымен біз мемлекетті басқарамыз, қоғамды гүлдендіру деген нәрсе де ол мүмкін емес. Мүмкін емес. Соған бекер уақытымызды, алтынымызды. Мысалға, әлеуметтік желі дейміз. Қазір әлеуметтік желі, сіз тек Facebook-тан айтып отырсыз. Өйткені Facebook-та саналған адамдар отырады, саналы адамдар. Тіпті Facebook-тың өзінде де сен кіріп көрсең, кейде адам, мәселен, пейк аттарменен адамның жүрегін ауыртатын неше түрлі сұмдық, біреулерді
замандағанда оны жерге тығатын, біреулерді көтермелігінде көкке шығаратын осындай пікірлер болады. Біз соған тоқтау қою керек. Мен әлемент жер туралы айтып отырамын сол. Біз соларға тоқтау қоюымыз керек. Кейбір тіпті сол әлементтік желідегі пікірлердің өзінен тіпті кейбір адамдардың тағдырлары қиылып кетіп жатыр. Ал сол әлементтік желідегі кейбір сондай оғаш әрекеттердің көбінен қоғамдыққа көптеген залал келтіретін әрекеттер болып жатыр. Мысалы, сіз ақпарат көріп отыру керек дейсіз. Оның ішінде мүмкін неше түрлі мақсатпен салады ақпарат. Дұрыс айтасыз, қажет аға. Біреу дұрыс ақпарат салады, біреу бұрыс ақпарат салады. Біз енді менің мақсатым соларды бізде заңдық тұрғыда реттеп, бағана айтқанымыз дұрыс. Біз сол мәдениетті түрде қабылдаудың мейлі жолын үйренуіміз керек. Түсінікті, қажет аға. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Мен өз ой пікірім осындай, әлеуметтік желіден еш пайда жоқ. Біріншіден, адамның уақытын ұрлайды. Екіншіден, өлсек ол жерде тағы да бір жаман нелер хабардар аласында, одан кейін не істеп, не оған білмей қаласың. Үшіншіден, мына қазір глобализация болып тұр, әрине оның жан жақты информация аласың, жан жақтан тез хабарласасың, әртүрлі адамдармен танысасың деген сияқты, ол глобализацияның әрине ол ісі, бірақ бүкіл уақытыңды алады. Сосын әлеуметтік желі арқылы сөйлескен адаммен көшеде көрсең, танымағандай болып жүресің, бір ыңғайсыз сияқты әлеуметтік желіде сөйлесесің онымен, майын тамызып тұрып. Енді ол не пайда, ол адаммен жақын қарым қатынасы болмаса, көшеде тұрсап сөйлемесіп десең, амалың дұрыс болмаса, одан әлеуметтік желіде сөйлескеннен не пайда, еш пайдасы жоқ деп ойлаймын мен. Келіп, сосын ауру пайда болады, бұл атехондроз деген сияқты көп отырасың онда, кинода, ой, немесе телевизорда да, неде де көп отырасың, компьютерда да. Сондықтан әлеуметтік желіден пайдасы көп ау деп ойламаймын мен. Онсыз да шешуге болады мәселелерді. Көрермен, өте дұрыс айттыңыз, көп көп рахмет сізге хабарласқаныңызға. Жоқ, өте дұрыс, тағы да айта кететін нәрсе, мысалы әлеумет желіде бағана сіз айтып отырғаныңыз дұрыс. Расында әлеумет желі кейде біздің осы психикамызды өзгертіп жіберіп отыр. Мысалы қолданба деген дүние емес. Мысалы енді осы биыл карантин болды да, мен өзімді көп енді мысалы мен фейсбукта ғана отырамын көбінше. Басқа әлеуметтік желіге отырмаймын. Өйткені фейсбукта менің өзім жүрегім қалайтын адамдар. Журналистер, ғалымдар, сондай енді зиялы адамдар. Басқа әлеуметтік желіге тіркелмегенсіз? Басқа тіркелгенмін. Бірақ енді осы биыл карантин кезінде мысалы WhatsApp-тың неше түрлі топтарына кірдік. Осы әлеуметтік желінің кесірінен бір отбасының өзінде екі түрлі көзқарасқа душар келіп, отбасылардың өзінде ағай мен ағайының ортасы ажырап кеткендей жағдайлар бар әзір. Біріне бір қарамайтын, екі түрлі көзқарасқа адамдар. Енді сондықтан менің айтайын дегенім, біз әлеуметтік желіні өзіміздің мамандығымызға қарай пайдалансақ. Мысалы, біреу ауыл шаруашылық мамандығы. Мысалы, интернет дұрыс. Интернеттің ішінде ауыл шаруашылығының неше түрлі дүниесі бар, тәжірибесі бар, басқа өсімдікті қалай өсіретіндіктен толып тұр. Сол адамдар солай қарай бағытталса. Енді біреуі мысалға енді ол мал шаруашылығының адамы, енді біреуі техниканың адамы, біреуі бизнестің адамы. Ал қазір көретін болсақ енді топ-топқа бөлінген ішінде бәр саланың адамдары жүр, бірімен бірі жаға жыртысқан, бірімен бірі дауласқан не бар? Мысалы Том мен Джерри деген бар ғой, тура сондай жағдай қазір бізде. Бұл қоғамға пайдалы ма, бұл адамға пайдалы ма, ол отыру. Ал сонымен бірге қалай деген кезде бұл қазіргі мына шығып жатқан аурудың бәрі, мына қазіргі дәуірдегі экологияны да қоршаған ортаны бүлдіріп жатқан дүниенің бәрі осы интернеттен келіп отырған дүние. Бұның бәріне шектеу қою керек. Сонымен бірге мысалы біз Қазақстан дейік, Фейсбук дейік, контактың дейік, Инстаграм дейік. Бұл біреу де әлеуметтік желі Қазақстанның әлеуметтік желі емес, отандық желі емес. Біз отандық желіні жасауымыз керек. Және соны бақылауды қолға алуымыз керек. Мысалға, біз жасайық, мысалы Фейсбук болса американың, контактың болса Ресейдікі мысалға. Біз басқалардың әлеуметтік желісі, яғни басқалардың сол әлеуметтік желісін қаржымен қамдау үшін жұмыс жасап отырмыз бір жағынан. Бұл әлеуметтік желі мәселесі. Ал интернет мәселесі басқа мәселе. Мысалы YouTube та біз кемес, енді неше түрлі канал ашып. Мысалы Facebook, әзір Facebook дүниедегі енді қаржысы күн сайын пәлен миллиондаған доллар түсіп отыратын ең бай әлеуметтік желі компания. Ал ол кім? Сондықтан біз Қазақстан өзіміздің әлеуметтік желілерімізді құрастырып, бізде енді ғалымдар, жастар келе жатыр ғой, өзіміздің осы мемлекеттің халқымыздың менталитетіне және басқа халқымыздың берекесіне ынтымағымызға бір бірімізді жаулатын, немесе уақытымызды ұрлайтын, денсаулығымызды бүлдіретін, балаларымызды бүлдіретін. Мысалы біздің балаларымыздың бәрі әзір әке мен шешенің сөзін тыңдамайды. Ана контактідегі біреудің айтқан пікірін тыңдайды. Соның бәріне шектеу қоятын осы дүниелерді реттесек, ал енді бұл негізінен бұл интернет деген дүние ең алғаш 1950 жылы Америка Вьетнам соғысына қолданылған әскери қару ғой. Енді ол әзірге әлеуметке тапсырылған дүние. Дұрыс айтасыз, қажет аға. Медет мырза, айтыңызшы, сіз балаларыңызға шектеу қоясыз ба смартфон ұстағанға, әлеуметтік желіде отырғанға? Мен әрине әлеуметтік желінің, қажет аға айтқандай, зиянды жақтары әрине өте көп, оған келісеміз.
Бірақ мен мысалы өзім үш балам бар. Үлкен қызым 8-ші сынып оқиды. Әлеуметтік желі арқылы жаңағы сол WhatsApp арқылы сол онлайн мектеп арқылы сол үнемі сонымен сабақ өтіп отырмыз қазір. Сонда әлеуметтік желінің біз сол бір аз болса да пайдасын осы қазір карантин кезінде көріп жатырмыз. Егер де әлеуметтік желіге мүмкіндік болмаса, біз мысалы мынандай ауру кезінде балалардың бәрін мектепке қуып тығар едік. Ауруды одан әрі қоздырар едік. Сонда біз әлеуметтік желінің бір пайдасын көріп отырмыз. Ал енді кіші балам менің жаңа 3-ші сынып оқиды, Ерке балам деген, енді кішкене әлеуметтік желі ол ойынға кіреді, кішкене зиянын көріп отыр. Ол енді кішкене байланып қалды. Ал одан кейін балам енді әрине 3 айлық, ол әлеуметтік желі деген білмейді. Ал енді мен өзім... Сонда жаңағы балаңызға шектеу қоймайсыз ба? Байланып қалды деп отырсыз. Шектеу қоямыз. Біраз көбінесе жаңағы ойынға, жаңағы ойынға енді шектеу қоямыз, бірақ енді сол кішкене әлеуметтік желіге байланып қалу бар енді, оны мойындауымыз керек. Енді қараңызшы аға, сіз кешке дейін жаңа айттыңыз ғой, күні бойы телефонда отырасыз, иә? Жаңағы сабаққа байланысты, жұмысқа байланысты, анда-санда Facebook-қа кіресіз. Бала соны көреді ғой. Демек, сіздерге еліктеп тұр ғой сонда. Ата-ана не істейді, бала соны істейді ғой. Жоқ, ол жерде бұл балалар не көріп отырғанын білмейміз ғой. Мысалы, мен тұратын мына көп қабатты үйде, мысалы, кешке жақын әзір тура қазір егер барып әр қабатты аралап шығатын болсақ, арадерлерде подъезде отырған балалар, сотқы бір сотқы құшақтап отырған, ата-аналарынан қашып. Бұлың бұл бұшпақты. Өйткені үйде болса енді ата-аналар мүмкін шектеу қоятын шығар. Енді бұның өзі, енді соның орнын енді басқа дүниеге ауысса енді. Ол өсе келе өзі қабылдайды ғой. Мысалы, бізде әзір, мысалы, әрбіріміздің сіз Facebook-та отырсыз, біреу контакты деп отырады мысалы, біреу WhatsApp-ты жақсы көреді, біреуіміз Facebook-та мысалға және, біреу YouTube-ты, біреу нені твиттерді мысалға, саясатқа қызығатын адамдар твиттерді көп. Көп ақтарады. Мысалы, есейе келе, олар өз жолын өзі табады. Мысалы, бізбен интернет есепте болмайды. Қажет аға, сонда қандай дүниеге ауыстыруыңызға болады? Бұның енді жаңа айтып отырмыз, енді қазіргі жағдай, қазір карантин кезіндегі бұл әлеуметтік желіні пайдаланғанымыз ол анық нәрсе. Өйткені бұл денсаулық үшін дедік. Бұл әлемде солай болды. Бірақ енді өйткені біз осы аурудың алдында қайтып дегенде өзіміз нашар болдық, өзіміз шарасыз болдық. Өзіміз соның алдында бас едік. Егер біз осы аурудың алдын алып, ауыздықтай алатын болсақ, міне осы уақытта мектебіміз, мектеп күйінде басқа қоғамдық орын, басқа қоғамдық орында жүре беретінбіз. Енді бүкіл дүние жүзінде мысалы солай болар еді. Бірақ енді қазіргі осы бір қиындықтан шығу үшін біз әлеуметтік желіні пайдаланып отырмыз. Бірақ оның нәтижесінің қаншалық деңгейде болатындығын білмейміз оны. Мысалы сол әлеуметтік желінің қаншалық деңгейде білім беріліп жатқандығы. Бірақ бұл уақытша дүние. Енді бір ай ма, екі ай ма, жаңа жыл ма, одан бері ма, бұл дүниеде адамзат жеңеді бұл дертті. Бұл дертті жеңгеннен кейін, бұның емі табылғаннан кейін біз баяғыдай тағы да мектепке баратын жағдай болады. Ал енді сол мектепте қазір мен бағана айттым ғой, біз енді бала күнімізде столдың астында кітап оқитынбыз енді. Одан жаман болған жоқ, біз енді осы күнге жеттік. Әзір столдың астында сотқы көріп отырады балалар. Ал енді сол сотқы көріп отырып, сонда апайлар әзір кейде мұғамдырдың неме осы әлеуметтік желіні көріп жүрміз ғой. Сол енді адамдар өмір болғаннан кейін ода жақсылықта болады, жамандықта болады, ода бір жақсысы де болады, жаманысы де болады, бір қателігі де болады, бір алға басарлығы да болады. Кейде осы ұстаз, біз бала күнімізде ұстаздардың алдынан кесе өтпейтінбіз. Ал қазір ұстаздардың бір жаман қылығын түсіріп соткіге әлеуметтік желіге бұл не, бұл деген қалай деген кезде енді ұстаз деген ұстаз ғой ол. Ол ата-анаңнан да әулетіңді ата әжеңнен де құрметтеуге тиісті адам ұстаз. Біздің дәуір солай болды, интернетсіз дәуір, ұстазды құрметтеудің дәуірі болды, үлкенді құрметтеудің дәуірі болды. Әзірге интернетпен осы әлеуметтік желіге байланған дәуір ұстазды мазақ қылатын, ата-ананы мазақ қылатын, ұлттың ұлы қасиеттерін жоққа шығаратын, соны және де жерге көмбетін дәуірге аяқ басып бара жатырмыз ғой. Біз осыны шектеуіміз керек. Егер мына жерде біз бір ұстаздың мысалы талай көрдік қой, біз өзіміз араласып журналист ретінде сол видеоны түсірген ұстазды емес, алдымен соны түсірген баланы ұрту керек еді. Аха, дұрыс аға. Қажет аға, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін хабарымызды жалғастырамыз.
Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз бүгін желідегі өмір деген тақырыпты әңгімелесіп отырмыз. Айтар ой-пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Біздің баланс нөміріміз 40-17-57, Алталдықорған қаласының коды 872-82. Енді жалпы психологтар былай деп айтады екен, 5 минут сайын әлеуметтік желіге фото салатын, е? Не болмаса 5 минут сайын әлеуметтік желіде отыратын адамның өміріне бірдеңе жетіспейді дейді екен. Бұмен келісесіздер ме? Бұл психологтардың айтуы бойынша. Әрине келісемін. Біз бірдеңе жетіспейді дегенге. Өйткені адам өзін танытуға ұмтылады қай заман болса да. Танытуға ұмтылғандықтан ол жаңа тікелей жолмен танытамағаннан кейін осындай әлеуметтік жолмен танытады өзін. Оның қаншалықты бізге пайдасы бар? Енді ол енді өзінің мысалы адам жалпы адам баласы бір шектеумен өмір сүреді. Сол бір еркіндікті аңсайды адам баласы. Осы еркіндік адам баласына еркіндік болғанда да бір шеңбердегі еркіндік осы әлеуметтік желі арқылы беріледі. Мысалы әлеуметтік желі көптеген проблеманы тудырады, әрине шешеді де. Мысалы болған біз енді мойындауымыз керек, қазір мойындап отырмыз. Әрине бізде жемқорлықпен күрес жүріп жатыр. Жемқорлықты білесіздер қандай деңгейге кетіп қалған. Енді осы болған проблемаларды, мысалы белгілі бір проблема болса, сол проблеманы шешудің жолы, тығырықтан шығудың жолы қарапайым халық осы әлеуметтік желі арқылы өз проблемасын тудыртады. Мысалы қарекет қорында, мысалы үй болмаған кезде осы әлеуметтік желіге салады, мысалы жаңағы бір өзінің балаларын емдеу үшін. Сонда әлеуметтік дұрыс қой, енді Медет Мырза, бұл енді жақсы жаңағы, иә, үй деп жатырмыз, иә, қажет аға айтыңызшы, жалпы бекерден бекер отыратын да адамдар бар ғой. Мысалы шай ішкенін, иә, не болмаса бір жаққа бара жатқанын, иә, салып отыратын адамдар бар. Мен сол туралы айтып отырмын. Жоқ, иә, соны туралы айтып отырсыз. Дұрыс, мынау қарап отырсаңыз, енді әлемдегі тіршілік атаулының бәрінде, мына жан иесінің бәрінде ми бар ғой. Мысалы біздің миымыздың көлемі сиырдың миының көлеміне кішкентай. Сиырдың миы біздің көлемімізден 1,5 есе үлкен. Бірақ сиыр мал біз сияқты ойлай алмайды ғой. Өйткені біздің жануарлар, бізде бір жануармыз ғой. Осы ең үлкен парқымыз дегенде біздің ақыл парасатымыз. Және біз ойымыз арқылы өмірімізді өзгертетініміз, қоғамға үлес қосатынымыз, өсіп сұхбат жүргізетініміз, осындай дүние жасайтынымыз ары қарай. Ал енді жаңағы психологтың айтып отырғаны рас. Расында 5 минут сайын оған видео салу немесе басқа салу, оның бәрі не деген, ол психикалық ауру деген сөз. Ол мидың ауытқуы деген сөз. Ол мидың ауытқуы. Ал енді әлеумет желіні пайдаланған кезде оны ретімен пайдалану керек. Мысалға, біз егерде ол 5 минут сайын бұл қалай дегеніңіз, мысалы кезінде мына ақыл есі дұрыс емес адамдардың туралы бір орталықта кезінде мен болғам сол кезде. Сонда біреуге мынандай бір шелек ас немене ас әлгі теск торланған, соныменен су тастып қоятын көргенмен кезінде. Міне осындай дүние ғой, бұл психикалық ауру. Біз мәселе осы жерде, біз осы ауруға шалдықтырма біз адамдарымызды. Әлеуметтік желіні өзіміздің мақсатымызға пайдалану, бірақ адамдарды ауырға шалдықпаудың жолын қарастыруымыз керек. Қарастыру. Дұрыс. Дұрыс айтасыз, Қажет аға. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сіздерге беретін сұрағым, қазір балдарына телефонда ойнайды ғой, соны қалай қойдырсақ болады? Барлығы мейрамға ойнайды дейді ғой, осы. Дұрыс айтасыз. Түсінікті. Дұрыс айтасыз, көрермен. Рахмет сұрағыңызға. Бұл қазіргі балалардың осы дүниесі сіздің де біздің де бүкіл қоғамның басында бар дүние болып бара жатыр. Оны сіздер емес, осы жерде отырып әлеуметтік желі туралы, әлеуметтік желі керемет, өміріңізге пайдалы деген адамдардың өздері де сол балаларына сотқы ұстатпаумен сол сотқыдегі ана ойындан құтылудың жолын қарастыра алмай отыр. Бұл коронавирустан да жаман дерт бұл. Қазір сол 5 жас, 10 жастың арасындағы бала осындай болса ертең не болады? Мысалы біз бала күнде кітап оқып өстік, қазір кітап оқымасақ басымыз ауырады. Солар бүгін сол ойымен ержеткен бала ертең қалай болады? Бұны енді біз шеше алатын мәселе емес, мен шеше алатын немесе менің ақылыммен шешілетін дүние емес. Бұл жалпы осы қоғам туралы бұл бір дүние қалыптасу керек шығар. Мүмкін белгі Жапония сияқты заң қабылдау керек шығар. Егер Жапонияда бір оқушы сотқа алып кірсе, мұғалім жұмыстан кетеді мысалға. Ата анасы жұмыстан кетеді. Енді осындай деңгейде үшін заң жасаған ғой. Өйтпесе олар күніге миллиондап сотқа жасайды, соны біз әкелеміз, ол Қытайға барады, Қытайдан бізге келеді мысалға. Мына бүкіл мына соткының бүкіл мишықтар, ең негізгі мишығын бәрі Жапония ғой. Оны Қытай сатып алады, Корея сатып алады, содан кейін оны құрастырып бізге компьютер болып келеді, сотқа болып келеді. Ал сол мемлекеттің өзі бұны ертеде сезінді да өздерінің ұрпақтарын сақтап қалудың жолын тауып алды олар. Ал енді оны біз
сезінген жоқпыз да, біз соға жайғыс айтқандай балаларымызды ойыннан құтқара алмай, міне осы деңгейге жеттік. Енді мүмкін бұны құтқарудың жолын енді болып шешуіміз керек шығар. Мүмкін бағанағыдай қатаң заң болу керек шығар. Немесе басқаша жол. Дұрыс айтасыз, Қажет аға. Дәл қазір біз осы әлеуметтік желінің зияны туралы бір сюжет көріп алайық, содан кейін жалғастырамыз. Экранға назар аударсақ, қарқынды дамып келе жатқан әлеуметтік медиа кеңістік бүгінде қоғам талабына айналды. Әлем бойынша ғаламтор пайдаланушылардың саны 4,5 миллиардқа жуықтаса, әлеуметтік желілерді қолданушылардың саны 2,8 миллиардты құрайды. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш артады деген болжам бар, яғни виртуалды әлемнің көкжиегі дами түспек. Бүгінде Facebook, Instagram, Twitter сынды медиа платформаларды әлемдегі әр төртінші адам қолданады екен. Яғни әлеуметтік желі қолы бостың ермегі. Әсіресе, уақыттың қадірі әлеуметтік желі келгелі тым төмендеп кеткен. Виртуалды өмірге деген тәуелділік адамдар арасындағы қарым-қатынастың өзін онлайн қайналдырды. Ғаламтор әуелі қызықтырады, телміртіп, тәуелдетеді, соңында сананы улайды. Желінің пайдасы ақпараттық. Тез ақпарат алуға пайдасы болғаны мен, жалпы желідегі өмір өте қиын өмір. Оны кейбір оққан мәселелер көңілге жағымды, кейбір өр қорқынышты, кейбір өр өкінішті, ал балаларға арналған мультфильмдер, немесе неше түрлі лайктары, жарыстары, немен ойындары өте зиянды деп ойлаймын. Тәрбие, амандасу, қал жағдай сұрасу, немесе бір бірімен сөйлесуден қалды. Даже тіл байлықтары да жоқ. Ұлттық құндылықтардың былай қояйық, тіл байлықтары бір бірімен әңгіме айту, ертегі тыңдау, немесе үлкен кісілердің әңгімесін тыңдау, үлкен кісілермен сөйлесу кейбір кезде. Жақсылық пен жамандықтың қатар жүретіні секілді ғаламтор дәуірінің де артықшылығы мен кемшілігі бар. Сондықтан желілік байланыс құралын дұрыс мақсатта қолдана білгеніміз абзал. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз желідегі өмір деп аталады, хабарласыңыздар. Қажет аға, сюжетте айтып жатыр, иә? Жалпы бір-бірімізбен сөйлесуден қалдық деп жатырмыз. Бұл жайында не ойлайсыз? Жалпы шынымен ғой, расымен ғой, иә? Бір үйге барсақ, не болмаса жұмыстың өзін алайық. Бәрімізде бір-бір смартфон, иә? Онлайн тілдесу болып кеткен жоқ па осы қазір бізде? Жоқ, қазір бір жағында біріміз сөйлесуден қалдық деп отыр ғой, бұл да дұрыс. Расында біз отбасымызбен балаларымызды сөйлесуден қалып бара жатырмыз әзір. Бұрын біз әкелеріміздің ақыл кеңесін тыңдап жүрдік, енді оның бірі өткен дәуір ғой, қайта қайта өткенді айта беретін шығар, мүмкін содан бір ой түйсек деген нәрсе ғой, бұл дәуірде де сөйлесуге болатын еді. Қазіргі күнде біз бұрын бала күнімізде бір жерге қонаққа барсақ, улап шулайсыңдар деп бір бөлмеге әйтеуір талаға қолайтынбыз. Қазір баланы талаға қоламайсың, бір сотка беріп қойсаң болды, рақат әзір. Тыныш дейсіз. Тыныш. 10 бала барса да 10 балаға 10 сотын беріп қоясың ана үйде. Мысалы, бұл бір жағынан жаның рақаты, бір жағынан өмірдің ары қарай құлдырап бара жатқанының бейнесі ғой. Сондықтан бұл енді бұл қиын жағдай енді оны бағана айтты, қолданбауға да болмайды, оны қолдануымыз керек. Мысалы, біз де қолданамыз. Менің айтатын ұстаным сол, әркім өзіміздің мамандығымызға қарай, өзіміздің өмірімізге қарай қолдансақ. Мысалға, қазір осы әлеуметтік желіден көптеген шаруалар қалып отыр ғой. Бір күнде мысалы 5 сағат әлеуметтік желіде отырғанша 5 сағат көшеге шығып көкөніс сатқан пайдалы ғой өмірге. 5 сағат сол бір тиын пайда келтіре ме? Ал 5 сағат сол үйде сол әлеуметтік желіде енді басқа өзінің мақсат үшін отырсын, мысалға бауыр туысыменен хабарласусын, WhatsApp-қа жазсын, немесе әлеуметтік желідегі Facebook-та бір ойын айту үшін, немесе мысалы біз журналистер енді онсыз өмір сүре алмаймыз ғой, оны жасау үшін енді өз мамандығы жөнінде әркімде солай. Ал енді басқа Медет мырза өзінің ой пікірін Facebook-та жаңағы, иә, әлеуметтік желіде айтады. Жаңағы не қарсы жақтары да бар, Медет мырза, сіз қалай ойлайсыз бұл жағынан? Мен бағана сіздердің айтқан жаңағы баланы қалай әлеуметтік желіден алып кетуге болады деген сұраққа бағана мен жауап берейін деген, мен соған жауап берейін. Енді барлық дүниенің шегі болады бұл дүниеде, жаңағы мөлшері болады, мөлшерден асып кетуге болмайды әрине. Әлеуметтік желіде ол мөлшер болады, мөлшерден асып кеткеннен кейін уже оған байланып қалады. Енді баланың қызығушылығын ауыстыру керек. Мысалы балаға керек
жанагы ойын керек, бала кезінде спорттық ойындар керек, музыка керек, үйірмелер тағы басқа да балаға әлеуметтік желіден алып кету үшін оны қызығушылығын ауыстыру керек. Сол кезде бала әлеуметтік желінің мәдениетін қалыптастыру керек. Бізге жанағы да әлеуметтік қажет аған. Сіз өзіңіз бала тәрбиесіне қаншалықты уақытыңызды бөлесіз? Әрине, біз бала тәрбиесіне уақытымызды өте аз бөлеміз, өйткені елдің баласына уақытымыз көп кетеді, сондықтан бала тәрбиесіне. Жанағы қажет аған бір сөзіне келіспеймін мен. Қажет аға айтты, әлеуметтік желіні заңның арқылы шектеу керек дейді. Шектеу болған жерде қызығушылық одан әрмен артып кетеді. Сондықтан әлеуметтік желіні шектемеу керек. Әлеуметтік желіні тек қана оның мәдениетін қалыптастыру керек. Қажет аған баған айтқан пікіріне келсем, әр кім өз мамандығына қарай әлеуметтік желіні пайдаланса деп. Ол әрине өте дұрыс. Бірақ қазір мына ақпарат заманында нешеме ақпараттың толастамай тұрған заманында әлеуметтік желі болғандықтан ол біз артқа жүруіміз мүмкін емес. Баланы сол жаңа кітап оқыту да оңай емес. Бірақ жаңағы қажет аға айтқандай біз неге өзіміздің әлеуметтік желіні қалыптастырмасқа? Марк Цукербергтің өзі 2004 жылы Facebook әлеуметтік желісін ойлап тапты. Оның мақсаты қазір біз қазақтар қолданып жүрген мақсат емес. Біз оны жаңағы журналистер, жаңағы пікірімізді айтатын осы 40 пен 50-дің, 30 пен 40, 50-дің арасындағы адамдар қолданатын әлеуметтік желі жасап жібердік. А негізінде Америка Құрама Штаттарында ол мақсат мүлде басқа. Жаңағы біз сонда қазақиландырып жібердік. Жалпы Facebook ол қазақтың әлеуметтік желісі деп аталады екен. Жалпы түсінікті. Енді жаңа бағанан бері айтып отырмыз ғой, әлеуметтік желі Facebook, Instagram деп. Біздің Instagram-ымызға бір көрерменіміз мынандай сұрақ жазып жіберіпті. Қазір Нұр Отан партиясында праймериздің науқаны болып жатыр, ия? Жалпы бұл қаншалықты дұрыс деген сұрақ қойыпты Қажет аға. Енді бәлеңізге белгілі, енді жаңа сіз айтқандай арасында америкалық демократия. Бұл менің ойымша бұл біздің демократия елге ата заңда айтылған құқықтық зайырлы мемлекет құрудың бір бастамасы ретінде болу керек. Енді бұны Нұр Отан партиясы бастап отыр. Мүмкін бұны ары қарай басқа саяси партиялар жалғастырсын шығар. Сонымен бірге менің ойымша осы бәсеке бүкіл қоғамда, бүкіл ортада, әрбір мекемеде болу керек. Өйткені адамдар бәсекелеске бару керек. Мейлі ол бір орынға басшы болсын, немесе бір орынға маман таңдасын. Мысалы, бір жерге бір маман таңдау үшін де осындай бәсекелікке өтуіміз керек біз. Өйткені бұл бүкіл дүниенің шарты. Енді жаңа айтып отырған дұрыс, расында бұл қазіргі жағдайда, мысалға, қазіргі кезеңде бұл мынау карантинге байланысты, төтенше жағдайға байланысты, бұл енді әлеуметтік желі арқылы бағанағы осы праймеризге қатысып жатқандар өздерінің несін, әлгі сайлау бағдарламасын таныстырып, өздерін көрсетіп, енді не істей алатынын түсіндіріп жатыр. Енді оның бәрін не деген кезде ол ресми парақшаларда жүріп жатыр. Мысалы, Нұр Отан парақшаларында, немесе әрбір жекенің өзінің жеке парақшаларында. Оның ішінде енді басқа алып қашпай әңгіме, басқа бәрі жоқ, бәрі саяси бағытта жүріп жатқан дүние. Сондықтан бұл қазіргі кезеңде бұл осы ауқымның, немесе осы бір науқанның осы әлеуметтік желіде, немесе Facebook, немесе Instagram өздерінің парақшаларында жүруі дұрыс. Мен бағана айтып отырғаным сол. Біз бәріміз қолданайық. Мысалға, әзір біз WhatsApp-тың маманымыз ғой. Бірақ сол слайд жасауды біле ме? Біз Инстаграмның маманымыз, сол программа жасауды білеміз болсында. Мысалы, әлеуметтік дұрыс бағана пайдалы жерлері бар. Мысалы, бір сот телевизордың бұзылып қалса, әлеуметтік желіде соны жасаудың жолдары көрсетілген. Біз соны қаншалық деңгейде пайдаланып отырмыз? Біз мақсатты соған пайдалансақ деген дүние. Сондықтан жақсысы да бар, жаманы да бар. Түсінікті Қажет аға, біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Жалпы бүгінгі тақырыбымызды қорытындыласақ, бір-бір ауыз сөзден. Әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны деген тақырыпты қозғап жатырмыз. Әлеуметтік желі әрине пайдалы, бірақ сіз өзіңіздің жаңағыдай өз пікірімде қаламын, бірақ шектеу болу керек әрине. Мысалы, жаңа кімнің Қажет ағаның праймериз туралы мен де бір-екі ауыз сөз айтып өтейін. Праймериз мен бағана басында айтып кеткен пікірімнен ауытқымаймын. Мысалы, атақты Уинстон Черчилль айтқан екен, демократиялық жол адам баласының аса жақсы ойлап таппаған дүниесі дейді. Демократия. Бірақ одан артық ештеңке әлі ойлап тапқан жоқпыз дейді. Сонда жаңағы праймеризміздің өзі қоғамды ізгілендіру, демократияға бір қадам жасау, демократияға қадам деп аталады. Енді ол әрине қазір онлайн өтіп жатыр, бірақ соның өзі де алдыға қарай бір қадам жасап келе жатырмыз. Қоғамды ізгілендіру, демократияландыруға. Әлеуметтік желі соның бір тетігі, бірақ біз оның шегін білу керек біз әрине. Шегін білмеген дүние әрине апатқа апарады. Қажет аға. Қорытындыласаңыз бірер ауыз. Айтар сөздің бәрін айтты дедім еке, бұл әлеуметтің жақсылығы да бар, жаманы да бар, сондықтан біз жақсылығымызды асырайық, жамандығымызды жасырайық. Ең бастысы өзіміздің қазақтық менталитетімізге тән әлеуметтік желілерді ойлап табайық. Орнына кейінгі жастар соткадан ойын көрмей, сондай қазақтың әлеуметтік желісі деген сияқты дүниені жасауға
ұмытылсаңыздар деген нет қане басқа ой жоқ. Дұрыс айтасыздар, иә, әлеуметтік желінің зияны туралы қанша айтсақ та, оның қолдану аясын шектей алмаймыз, иә? Расымен енді бағанан бері айтып отырсыздар ғой, жалпы әлеуметтік желіні сауатты пайдалансақ та, иә? Бүгін студиямызға келіп осындай мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға көптен-көп рахмет айтамыз. Ал қымбатты көрермен, біз хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.